Биылғы жылдың желтоқсан айында тау-кен өндіруші компаниялардың кәсіподақ өкілдері салалық келісімге қол қойды. Қазақ мыс компаниясы экономикалық ахуалды есепке ала отырып әзірлеген бұл құжат негізінде ұжымдық келісім шарттың жаңа нұсқасы әзірлемек. Енді біз жаңа ұжымдық келісім шартымыздың баптары мен ережелерін пысықтаймыз. Ұжымдық келісім шарт 2014 және 2016 жылдары қолданылады. 2016 годы включительно. Ұжымдық келісім шартты әзірлеу, енгізу мен оның орындалу барысын бақылау кәсіподақтар қызметіндегі негізгі бағыттардың бірі болып табылады. Жұмысшы мен жұмыс берушінің құқықтары дәл осы құжатта толығымен көрініс тапқан. Кәсіподақтардың негізгі міндеті жұмысшы құқықтарының сақталуын қамтамасыз ету. Біз осы айдың басында ғана сауалнама жүргіздік. Дәлірек айтсақ, осы саладағы проблемалар туралы мәлімет жинадық. Барлығы 10 өтініш келіп түсті. Оның 5-еуі жұмыстан заңсыз босату туралы, 2-еуі жалақы дауына қатысты болса, 3-ші заңсыз жазалау туралы. Біз бұл проблемаларды сол туындаған кәсіпорындарда директорлар деңгейінде келіссөздер арқылы шештік. Тех предприятия, где они возникли на уровне директоров, то есть путем беседы, переговоров. Кәсіп қазақ мыс компания қызметкерлеріне қатысты бар деген барлық бағдарламаларға белсенді түрде атсалысады. Олардың қатарында қызметкерлердің балаларына демалыс үйлеріне немесе лагерлерге жолдама беру, корпоративтік және сауықтыру жарыстары мен байқаулар ұйымдастыру, өткізу оңтайландыруға түскен қызметкерлерге бос жұмыс орындарын әзірлеу және тағы басқа міндеттер бар. Өткен жылы 800-ге жуық адам оңтайландыруға түсті. Бірлесе атқарылған іс-шаралар нәтижесінде сол 800 адамның бәрі жұмысқа орналастырылды. 23 қызметкер өз еркімен зейнетке шықты. Ұсынылған жұмысқа қанағаттанбаған қалған азаматтар жұмыстан кетті. Әрине оң емес, бірақ біз болашақты ойлауымыз керек. Құр қызыл кеңірдек болып дауласып, бітімге келе алмасақ ештеңе өнбейді. Қазақмыс компаниясы қызметкерлерінің құқықтары мен мүмкіндіктер туралы толығырақ білгіңіз келсе, Кәсіп Қазақмыс кәсіподағы төрағасының Біз Қазақмыс порталында жарияланған сұхбатын оқыңыз.